Кайырлы күн, құрметті көрермендер. Сәрсенбі сәтінің YouTube жобасының кезекті шығарылымын назарларыңызға ұсынамыз. Бүгінгі қонағымыз Абай ауданының Ахмет Байтұрсынұлы атындағы мектеп гимназиясының оқушысы Кан Павел. Қайырлы күн, сізді көргенімізге қуаныштымыз. Қош келдіңіз. Әуелі өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Менің аты-жөнім Кан Павел, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы гимназия мектебінде оқитын болатын, қазақ сыныбында оқимын. Сенің ұлтың? Менің ұлтым кәріс және қазақ бөлінеді, екі жер. Жақсы, ал қазақша қалай үйрендіңіз? Қашан үйреніп бастадыңыз? Мен бұрында Шымкент қаласында тұратын болатынмын. Ол достарым көп қазақ болатын, өзім қазақша түсінбейтінім болатын. Солармен дос болып, қазақша үйреніп алатын болатынмын. Керемет, қазақша үйренудің қандай артықшылықтары болды, немесе қиындықтар болды ма? Қиындықтар болған жоқ, достарым жақсы оқытты. Мен қазақ тілін тез үйретіп алдым. Мені ата-анам қазақ сыныбына достармен қазақша сөйлейтін үшін қазақ сыныбына берді. Жақсы, ал қазақ сыныбында оқу қиындық туғызбай ма саған? Жоқ, қиындықтар болған жоқ. Қазақша толық түсінесіз, иә? Иә. Керемет. Жақсы, міне оқу жылының ортасына да келіп қалдық. Жалпы оқу жылы қалай өтіп жатыр? Мектепте сүйікті пәндерің қандай? Менің сүйікті пәнім қазақ тілі мен және орыс тілі. Өйткені уақытта мен көбірек түсінемін сабақты жақсы оқимын. Мен қазақ пәнінен олимпиадаға баратынмын. Абай ауданының районында 3-ші орын алатын болатынмын сол олимпиадада. Жақсы, ал болашақта қандай мамандық иесі болғың келеді? Спорт тренерінің мамандығын таңдайтын болатынмын. Маған өте ұнайды. Ал қай спорт түрімен айналысасың? ММА ол бөліс единоборство аталады. Ал бұл сала сені несімен қызықтырды? Менің досым спортқа шақыр болатын, сол маған өте ұнайтын бастады. Уақытта физическалық нагрузка және көп нәрсе үйренетін болатын, маған ұнайды. Ал спорттан түрлі жарыстарға барасың ба? Мен Павлодар қаласына Қазақстан чемпионатына бардым. Жақсы, ал спорттан бөлек қандай қызығушылықтарың бар? Жалпы бос уақытыңда немен айналысасың? Үйде ата-анама көмектесемін және кітап оқитын болатынмын, достарыммен киноға баратын және торговый центрге барамын. Отбасымда 6 адам болатын, әке шешем және 3 әпкем және мен. 2 әпкем қазақ мектебін бітіріп жатыр және мен қазақ мектебін оқимын. Керемет, жаңа кітап оқимын деп қалдың. Қандай кітаптар оқисың? Қандай жазушылар білесің? Мұхтар Әуезов және Ахмет Байтұрсынұлы және Абай Құнанбаевты оқитын боламын. Қысқы демалысыңды қалай өткіздің? Қысқы демалыс өте жақсы өтті. Достармен коньки тебуге барды және отбасымен уақыт өткіздім. Жақсы, ал болашаққа қандай жоспарларың бар? Қай жақта білім алғың келеді? Мектептен кейін мен политех колледжіне түсейін деп жатырмын. Шетелдерге барғың келе ме? Қай елдер саған ұнайды? Иә, әрине барғым келеді. Испанияға барғым келеді, Мадридқа барғым келеді қаласын. Ал олар сені несімен қызықтырды? Ол жақта өте әдемі табиғат болады. Ал Қазақстанның қандай қалаларына барып көрдің? Алматы қаласы және біздің Қарағанды қаласы, Шымкент қаласы және Астана қаласы. Жалпы қазақ достарың көп пе, өзге ұлтты достарың бар ма? Уақытты бірге қалай өткізесіңдер? Иә, әрине достарым, қазақ достарым да бар, орыс достарым да бар. Үнемі спортқа бірге барамыз, мектепте көрісеміз және бірге уақыт өткіземіз. Жақсы. Жақсы, спортта қандай тұлғаларды өзіңе үлгі етесің? Мысалы, Шавқат Рахманов біздің Қазақстан UFC боец болатын, сол сияқты UFC-де выступать еткім келеді. Және Азия чемпионы болғым келеді. Керемет, армандарың орындалсын. Ал одан бөлек тағы қандай армандарың бар, немесе қандай бала армандарың болды? Кішкентай кезде болған кезде өзім үлкен машина алғым келеді және үй алғым келеді үлкен. Ал мықты спортсмен болу үшін не істеу керек? Өте көп тренировка жасау керек және дисциплина болу керек. Ал бір күнің қалай өтеді, бізге сол туралы айтшы. Менің күнім азанда тұрамын, сағат 7-лерде, сосын турниктарға барамын және кросс жүгіретін болатынмын. Сосын мектепке баратын болатынмын. Мектептен кейін тренировкаға барамын, сосын үйге келемін, үйде көмектесемін, сабақ істеймін. Керемет, өзіңмен танысқаныма, әңгіме дүкен қойғаныма қуаныштымын. Спорт жолында да, оқу жолында да өзіңе табыс тілеймін. Рахмет, сау болыңыз. Құрметті көрермен, бүгінгі біздің шығарылымымызға лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымда жүздескенше.